сәлем оқырман, бүгін мен Азамат Ысқақовтың «Сен» атты кітабын оқитын боламын. Кітапта әдет қалыптастырудың ең оңай және де ең қажетті формулалары бар. Сол үшін видеоны соңына дейін қарап көріңіз. Оқырманға 100% жауапкершілік. Біздің күнделікті өміріміз тек қана таңдаулардан тұрады. Істеу, істемеу, бару, бармау, айту, айтпау. Ал адамның арманы мен нәтижесінің арасындағы жалғыз көпір әрекет. Міне, осы жерден біздің өміріміздің сапасын сипаттайтын түсінік шыға келеді. Дұрыс әрекетті таңдау. Біздің күнделікті жасайтын әрекеттеріміздің 90% әдетке айналып кеткен істер. Ал бүгінгі біздің болмысымыз бұрынғы әдеттеріміздің нәтижесі. Демек, сәйкесінше, бүгінгі әдеттеріміз болашағымыздың қандай болатынына тікелей әсер етіп жатыр. Өмірдің заңдылықтары осындай қарапайым дүниелерден тұрады. Оны қиындатып алатын өзіміз. Неге қиын, қол жетпес, ұзақ болып көрінеді? Себебі, біз нені қалай жасау керектігін, оңай жолын білмейміз. Білмегеннің салдарынан миымыз жеңіл дүниенің өзін жасай алмай, функциясын дұрыс атқара алмайды. Бұл кітап сол қиын көрінген әдеттерді оңай қалыптастыру жолдарын көрсетіп береді. Кітаптың тілі жеңіл, жазылған инструкцияларға алға жылжып отырған адам әдет қалыптастыру әліппесін үйреніп шығады. Әңгіменің басын жауапкершіліктен бастағаным бекер емес. Шын мәнінде де әрбір адамның өмірінің сапасы, жетістіктері, жеңілістері мен нәтижелері тек өзінің жауапкершілігінде. Жалпы, өмірдің өзегі адамның өзінен басталады. Табиғаттағы барлық дүниенің ядросы бар. Тіпті бактерияларда да ядро бар екенін білеміз. Ал табысты, саналы адамның ядросы қозғаушы күші жауапкершілік. Өзінің өміріне, болашағына, әдеттеріне, шешімдеріне жауапкершілік ала білу. Демек, әр адамның ішінде бүкіл әлем жатыр деген сөз. Әлем сенен бастау алады. Біз үнемі жасайтын әрекеттеріміздің айнасымыз. Демек, кемелдену әрекеттен емес, әдеттен. Аристотель, әдет қалыптастырудың әліппесі. Бұл бөлімде ең көп айтылатын сөз әдет. Адамдар маған көбіне қандай сұрақтармен келеді деп ойлайсыз? Қалай көп ақша табуға болады? Немесе өзімді жоғалтып алдым? Әлде жалқаулықтан қалай құтылуға болады? Әрине, барлығы жақсы өмір сүргісі келеді. Барлығының мақсаты өзінде, өмірінде жоқ дүниелерге бірден қол жеткізу. Соңғы 2 жылда 2000-нан астам адамға жеке талдау өткіздім. Талдауға келген адамдардың әрқайсысы әртүрлі, бірақ олардың келіп тірелетін мәселелері мен нүктелері ұқсас. Төмендегі пункттердің ішінен өзіңнің статистикам бойынша адамдардың жиі бетпе-бет келетін мәселелерін қостым. Сізді бұл тақырыптардың қайсысы қызықтырады? Ішіңізде қандай мәселелер бар? Оқыған кезде өзіңізге анализ жасап отырыңыз. Қарыздан қалай құтылуға болады? Өмірімді реттеп жүйелеу үшін не істеуім керек? Жалқаулықтан қалай арыламын? Табысымды арттырғым келеді. Өзімді жоғалтып алдым. Негативті установкаларымнан арылғым келеді. Уақытты қалай тиімді пайдалануға болады? Ұйқымды тез арада реттеуім керек. Спортты бастап тастап кете беремін. Артық салмақтан арыла алмай жүрмін. Әдет қалыптастырудың жеңіл жолы бар ма? Бұл тізімді тізбектей берсем, шексіз жалғастыруға болады. Өзіне көңілі толмай, басындағы ойларын жүйелегісі келген адамдардың бәрінің қалауы ортақ. Бәріне тез қол жеткізе салғысы келеді. Адам табысын арттыру үшін, ортасына абыройлы болу үшін, арман мақсаттарына жету үшін, командасын басқару үшін алдымен өзін, өмірін, ойын басқаруды үйрену керек. Ал өзіңді басқарып, өміріңе жауапкершілік алу қарапайым дүниелерден тұрады. Мәселелеріңізді шешіп, өміріңіздің сапасын жақсартуды әдеттеріңізді реттеуден, ұйқыңызды дұрыстаудан бастаңыз. Жеке талдау жұмысын жүргізудің арнайы жүйесі бар. Көбіне талдау барысында адамдар түпкі сұрақтарының шешімін тауып, нақты стратегиясын алып кетеді.
басында шашырап жатқан ойлары жүйеленіп, карта пайда болады. Күніне тұрақты түрде 3 разбор өткізген күннің өзінде жылына 1000-ға жуық адамға ғана үлгереді екенмін. Барлығына бірдей бір уақытта көмектесіп үлгеру мүмкін емес. Сондықтан осы кітап арқылы оқырмандардың сапалы және талдау жұмысының эффектісін алып шыққанын қалаймын. Нәтижеге жеткізетін қадам. Курс өткізетіндер көбейіп кетті дегенді сіз де жиі естіп, не өзіңіз айтып та жүрген боларсыз. Шын мәнінде ол курстардан ешқандай нәтиже шықпайды. Егер берілген білімді алып, бірақ әрі қарай әрекет етпесеңіз, бір ғажайыпты күтпей-ақ қойыңыз. Кез келген білімнен нәтиже шығару адамның өзіне байланысты. Бір потокта оқыған екі адам екі түрлі нәтиже көрсетуі мүмкін. Екеуіне берілген ақпарат пен білім бір, ал оны екеуі екі түрлі қабылдайды, екі түрлі әрекет етеді. Нәтижесі осы әрекеттің сапасына байланысты. Бірінші оқып алайын, танысып алайын, содан кейін істеймін. Бұл қате түсінік. Төмендегі суретте 3 бірдей баспалдақ көрсетілген. Білу, түсіну, әдетке қалыптастыру. Әр баспалдаққа көтерілу үшін қозғалу керек. Бұл қозғалыстың аты әрекет. Мысалы, бір ақпарат туралы естідіңіз, яғни білдіңіз, таныстыңыз. Бірақ сіз әлі бұл ақпаратты түсінген жоқсыз. Оны түсініп, миға бекіту үшін әрекет жасау керек. Маркетинг бойынша біліміңді жетілдіремін деп оймен 2 айлық курс сатып алдыңыз делік. Сабақтарға қатысып жатырсыз, көріп жатырсыз. Бірақ миыңызда осы курсты бітіріп алайын, сосын кірісемін деген ой болуы мүмкін. Бұл сізді ештеңеге жеткізбейтін қате ой. Дереу жасап көру керек. Оны істеп көрмейінше бұл ақпаратты түсінбейсіз. Өйткені істеп көрген кезде ғана дұрыс сұрақтар пайда болады. Дұрыс сұрақ дұрыс шешімдерді табуға алып келеді. Одан соң сізде тәжірибе жиналады. Осы сатыда ғана сіз алған ақпаратыңызды толық түсінесіз. Сіз жақсылап түсініп алдыңыз. Енді бұл ақпарат сіздің өміріңізге еніп, әдетке айналу үшін тағы да әрекет жасау керек. Әдетке айналған соң өміріңізге енеді. Қарапайым формула осы. Ақпарат плюс әрекет тең түсіну. Түсіну плюс әрекет тең әдет. Бізде мектептегі логика қалып қойған. Мектепте қалай еді? Мен түсінбедім, сол үшін үй тапсырмасын жасамадым. Осы қате логикадан арылу керек. Түсінбей тұрсыз ба? Оны түсіну үшін жасап көріңіз. Кітапта айтылған ақпараттарды да оқып қоя салу жеткіліксіз. Кітапты жоғарыда инструкцияны қолдану арқылы оқитын болсаңыз ғана нақты нәтижеге қол жеткізесіз. Оқыңыз, танысыңыз. Әр бөлім сайын дереу әдетке көшіп кетіп отырыңыз. Джон Драйден біз алдымен әдеттерімізді қалыптастырамыз, кейін әдеттеріміз бізді қалыптастырады. Әдет фазалары. Әдет қалыптастырудың 5 түрлі фазасы бар. Белгілі бір әдеттерді қалыптастыру барысында сізге қай фазада екеніңізді білу жақсы көмектеседі. Әр қадамыңыз саналы түрде жасалады. Бірінші, ойлану. Алғашқы фаза ойлану. Бұл әдет сізге керек пе? Бұл қабілет маған не үшін керек? Барлығымызда ертеңнен бастап ерте тұрайын, таңертең жүгіруді бастайын, көп кітап оқуды қолға алайын, дүйсенбіден бастап ағылшын тілін үйренейін деген нақты жоспарлар болды. Бәрінің ойында неше түрлі гениальный жоспарлар жүрді. Себебі бұл әрекеттерді бәрі жасап жатыр. Бәрі күшті. Дегенмен өзіңізге нақты сұрақ қойыңыз. Бұл расында да сізге керек пе? Не үшін керек? Осы сұрақтарға қашан нақты жауап бересіз, сол кезде ғана әдеттер қалыптасады. Миыңыз шынымен керек екенін түсінген кезде қиналмай-ақ істеп әрекетке айналдырып меңгеріп аласыз. Ағылшын тілін үйрену деген мақсат бәрімізде болған шығар. Мен де 2016 жылға дейін ағылшын тілін оқыдым. Ол кезде Таразда тұрамын, курсқа жазыламын, қалып қояды. Кітап сатып аламын, оқимын. Бірақ бір күні бәрібір тастап кетемін. Спикинг клубтарға жазыламын, бір айға жетпей жатып бармай қоямын. Осылай бір бастап, бір тастап жүрген кезімде 2 айдан кейін Еуропаға кетесіз деген хабар келді. Мен осы хабардан кейін ағылшынша түсініп меңгеруге бастадым. Оңай жаттап үйреніп алдым. Себебі нақты жоспар болды. Не үшін? Деген сұрақтың жауабы бар еді. Ағылшын керек қой, білген жақсы ғой деген мотивация жұмыс істемейді. Ми ағылшын тілін
неге үйрену керектігін жақсылап түсінген кезде оп-оңай меңгеріп алады. Алғашқы фазаның мәнін дұрыс түсініп алыңыз. Бәрі жүгіріп жүр ғой, мен де жүгірейін деген ой дұрыс емес. Өзіңізді қинап бір рет жүгіресіз, екінші күн шығуыңыз мүмкін. Одан кейін сол күйі қалып қою ықтималдығы өте жоғары. Дұрыс сұрақ қойып, миыңызға дұрыс жауап жіберіңіз. Не үшін жүгіру керек? 100 күн жүгірсем не болады? 100 күннен кейінгі нәтиже сізді шабыттандырса, бастап кетіңіз. Дегенмен әдет қалыптастырудың ең маңызды фазаларының бірін есте ұстап, сол бойынша әрекет қылыңыз. Ол жоспарлау фазасы. Екіншісі жоспарлау. Екінші фаза қадамдарды жоспарлау. Бұл фазада өзіңізге дұрыс сұрақ қойып, дұрыс жауап табуыңыз өте маңызды. Яғни өзіңіздің жүгіргіңіз келетініңізді түсіндіңіз. Сізге не үшін қажет екенін де жақсы білесіз. Жүгіруге деген құлшынарлығыңыз сұмдық болып тұр. Осы қалауыңызбен бас салып жүгіріп кетпеңіз. Біз қалап, көзіміз жанған кезде соның күшімен бастап кетуіміз мүмкін. Алды-артыңызға қарамай, бірінші күні тұрып жүгіріп келдіңіз. Өзіңізді іштей бір керемет спортсмен сезініп келгеніңізбен ертесіне не болады? Денеңіз ауырсынып қалуы мүмкін, аяқтарыңыз ауырып қалады, жүрегіңіз де бір алқынып қалған, тыныс алу мүшелеріңізге суық тиген. Осының өзінен алғашқы күндерден-ақ барлық қалауыңыз қашып кетеді. Ынтаңызды жоғалтып алмау үшін не істеу керек? Алдымен зерттеу керек. Дайындалыңыз. Жүгіру деген не? Қалай дұрыс жүгіру керек? Қазір жасыңыз 25-те болса, сіз 25 жыл жүгірмей келіп, бірден желаяқ болып кеткіңіз келіп тұр. Олай болмайды. Алдымен аз да болса теориялық біліп алыңыз. Интернеттен, ютубтан қазақ тілінде табыла қою қиын болса, орысша, ағылшынша жазып іздеңіз. Қадамдарын түсініп алу керек. Не жасауға болады, не болмайды, жүгірудің пайдасы қандай екен, іздеп көріп едіңіз. Бірінші күні ұзақ жүгіруге болмайды екен. Алғашқы кезде қатты қарқынмен бастасаңыз, тез шаршап қалады екенсіз. Демек, бұл қателіктерді қайталамайсыз. Осындай базалық ақпараттарды білсеңіз, әдет қалыптастыруды әлдеқайда жеңілдетесіз. Үшіншісі әрекет. Бір әрекет жасап қойыңыз. Мысалы, таңертең жүгіргіңіз келсе, түнде киімдеріңізді дайындап қойыңыз. Таңертең оянғанда ұйқыңызды жылы төсегіңізді қимай қалуыңыз мүмкін. Ой, қойшы, ертең жүгіре саламын деген сылтауыңызды жеңуге түнде жасап қойған бір әрекет көмектесуі мүмкін. Аяқ киіміңізді, спорттық киімдеріңізді дайындап қою таңертеңгі жүгірмей қалу ықтималдығын азайтады. Қадамдарыңызды қалай бастайтыныңызды, қайда жүгіретініңізді де жоспарлап қойыңыз. Тұрақтылық. Келесі маңызды фазалардың бірі тұрақтылық. Сіз жүгіруді бастадыңыз делік, бірақ нәтиже бірден келе салмайды. Басында сізге жүгіру процесі қызық болмауы да мүмкін, бірақ сіз шыдап 6 апта бойы таңертең жүгірсеңіз, автоматты түрде тұрақтылық келеді. Мотивация да осы тұрақтылық деген сатыдан кейін келетін дүние. Ғалымдар бір тәжірибе жасап көреді. 280 адамға жаңа әдет қалыптастыру деген тапсырма беріледі. Ең жылдам әдет қалыптастырған адамның нәтижесі 18 күн болады. 60% адамда әдет 21 күннен кейін қалыптасқан екен. Қалған 30% адамның жаңа әдеті 41 күнде қалыптасқан. Ең кеш әдет қалыптастырған соңғы бірнеше адамның көрсеткіші 90 күн болады. Әр адамның физиологиясы әртүрлі. Сондықтан да өзіңіздің жағдайыңызға қарап көріңіз. Дегенмен, орташа есеппен әдет қалыптастыру уақыты 21 немесе 42 күн. Осы күндерден өтіп кетсеңіз, әдетке айналып кетеді. Тұрақтылықты ұмытпау керек. Басында сіздің айналысып жатқан ісіңіз еш ләззат сыйламауы мүмкін. Мысалы, менің жүгірумен айналысып бастағаныма 7 жыл болды. Маған ең қызық сезім, рахат сыйлайтын уақыт жүгіруден кейінгі үйге қайтып бара жатқан кезде пайда болады. Біз ненің пайдалы екенін жақсы білеміз, бірақ өзімізді
көндіруіміз қиындау. Ең маңыздысы да сол тұрақтылыққа үйрену. Пайғамбарымыздың Алланың жақсы көретін амалы аз да болса тұрақты орындалатын амал деген хадисі бар. Осы логикамен жұмыс істеу керек. Мысалы, кітап оқуды әдетке айналдыру деген мақсат қойдыңыз делік. Ертеңнен бастап күнде 100 бет оқимын деген пікір қате. Күннен ең болмағанда 1 беттен болсын оқып тұрыңыз, бірақ тұрақты түрде күн сайын оқыңыз. Не болмаса күніне 3 беттен оқып тұруды әдетке айналдырыңыз. Сонда айына шамамен 80-90 бет болады. Есептесек жылына 1000 беттей шығады. Егер орташа есеппен бір кітап 150 бет деп алсаңыз, бір жылда 6-7 кітапты аяқтайсыз. Ойланып көріңізші, өткен жылы 6-7 кітап оқыдыңыз ба? Жоқ па? Ой, 3-ақ бет қой деп менсінбей қарамаңыз. Тамшы тоқтамай тама берсе, тасты да тесіп жібереді. Ерік-жігеріңіз бой бермей, қалыптастырып келе жатқан әдетіңізді тастап кеткіңіз келіп жатса да, өзіңізді көндіріңіз. 42 күн жасайын, сосын көреміз. Қоя салуға ешқашан кеш емес деп өзіңізбен келісімге келіңіз. Ол осы уақытта әдетке айнала бастайды. Кейін ләззат сыйлай бастайды. Есесіне рахатын өзіңіз көресіз. Қызығын жоғалту. 5-ші әрі соңғы фаза қызығын жоғалту. Мысалы, бір істі тұрақты 3 ай, 5-6 ай жасап жүрген болуыңыз мүмкін. Бір кезде осы әдеттің қызығы таусылғандай көрінеді. Ішіңіз пыса бастайды. Бәрі жақсы. Таңертең ерте тұрасыз, қиналмайсыз, жалқауланбайсыз, бірақ жүгіргіңіз келмейді. Болмаса, күнде жазып жүрген жазуыңызды жазғыңыз келмейді. Себеп жоқ, бәрі жақсы, жай ғана жазғыңыз келмейді. Бұл фаза әдет қалыптастырған адамдардың бәрінде әйтеуір бір күні кездеседі. Осындай жағдайда мен не істеймін? Біріншіден, тәсіл әрекеттер мен әдеттердің орын ауыстыру керек. Мысалы, сіз таңертең оянған соң алдымен жазып, кейін кітап оқып, содан кейін ғана жүгіруге шығатын едіңіз. Енді осы реттілікті ауыстырып көріңіз. Оянған соң жүгіруге шығыңыз, содан кейін ғана кітап оқуға, жазуыңызды жазуға отырыңыз. Тағы бір жолы, бір немесе 2 күн істемей қою. Таңертең ояндым, бірақ әдейі ештеңе жазбай қоямын. 3-ші күні жазуға сағынып отырамын. Жазудың жаңа қыры, жаңа лебі пайда болған секілді болады. Бұл фазалардың атын біліп жаттап алуыңыз маңызды емес. Ең бастысы, осындай кезеңдері бар екенін біліп жүрсеңіз болды. Өзіңіздің қай этапта келе жатқаныңызға баға беріп, саналы түрде қарай алғаныңыздың өзі үлкен жетістік. Әдет фазалары: 1-ші ойлану, 2-ші жоспарлау, 3-ші әрекет, 4-ші тұрақтылық, 5-ші қызығын жоғалту. Лайфхак формула. Ерік-жігермен күресу кімге де болсын оңайға соқпайтыны анық. Дегенмен, әдет қалыптастыру процесін жеңілдететін бір формула бар. Өте қарапайым, бірақ қатты көмектеседі. Әрекет көбейтілген 100 рет және тең нәтиже. Бұл формула қалай жұмыс істейді? Мысалы, сіз фитнеске жазылып қойғансыз, бірақ барғыңыз келмейді. Сол кезде ойланып, осы әрекетіңізді 100-ге көбейтіңіз. Яғни фитнеске 100 рет барсаңыз, қандай нәтиже алатын едіңіз? Ойланыңыз. Мен абылай 100 рет фитнеске бардым. Аптасына 3 реттен барсам, айына 12 рет. Сонда 100 рет фитнеске бару дегеніміз 12 ай бойы үздіксіз жаттығып отыру ғой. Мәссаған, мен 10 ай фитнеске барсам, денем шығып, сымбатым артып, нағыз красавчик боламын ғой деп ой автоматты түрде келеді. Бұл жерде сіздің қызығушылығыңыз артады да, бүгінге жалқаулығыңызды жеңетін ерік-жігер пайда болады. Шынымен де ойлап қараңызшы, 10 айдан кейін кім болатыныңыз, қайда, қандай болатыныңыз бүгінгі әрекетіңізге байланысты. Егер нәтиже сізге ұнап тұрса, неге бүгін осы әрекетті жасамасқа?
қызығушылық сылтауыңыздың жолын байлайды да бірден іске көшесіз. Бұл формуланы өмірдің басқа да аспектілерінде қолданып көруге болады. Генератор әдеттер. Бір уақытта 4 әдеттен артық қалыптастырмаңыз. Әдет қалыптастыру деген тақырып айтылса, бір уақытта қанша әдетті қатар қалыптастыруға болады деген заңды сұрақ туындайды. Бұл процесте бір әдет аз, бірақ 4-тен көп болмағаны дұрыс. Ең әдемісі 2 немесе 3 әдетті қатар қалыптастыру. Дегенмен генератор әдеттер деген түсінік бар. Осымен бүгін біздің алғашқы кітаптың 20 бетін оқып шықтым. Егер сіз соңына дейін тыңдаған болсаңыз, осында айтылған әдет фазаларын өз өміріңізде қолданып жасап көріңіз. Сіз де өзіңіздің өміріңізге жаңадан әдет қалыптастырыңыз. Видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып, ой-пікіріңізді комментарийға жаза кетіңіз. Мені жоғалтып алмас үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Алдағы уақытта ең қызық деген және де бізге пайдалы қаржылық сауаттылық бойынша видео жазбаларды шығаратын боламын. Сондықтан мені жоғалтып алмай, каналыма тіркеліп қойыңыз.